Елордада Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда қатынастарын дамытудағы жаңа тәсілдер тақырыбында экспорттаушылардың форумы өтті. Жиынға Қытайдың Сычуан және Хубэй провинциясынан 20-дан аса бизнес өкілі қатысты. Еліміздің сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиев, екі ел президенті өзара тауар айналымын 40 миллиард долларға дейін ұлғайту жөнінде міндет қойғанын атап өтті. Форум проходит под эгидой. Форум өте жоғары деңгейде өтуде. Бүгінде Қазақстан мен провинция арасындағы сауда шамамен 230 миллион долларды құрайды. Оның ішінде Қазақстан 45 миллион долларға өнім экспорттайды. 40-тан астам қазақстандық компаниялардың қатысуымен өткен сауда миссиясы Қытай нарығына сұраныс пен Қазақстандық өнімнің экспорттық әлеуетінің ауқымын көрсетті.